Маңғыстаулықтар улы газдың зиянын көріп отырғанда, солтүстік Қазақстанда тұтас бір ауыл тұрғындары қоқыстың түтініне тұншығып отыр. Қызылжар ауданына қарасты Шаховской ауылының іргесінде тұрмыстық қалдықтар полигоны күн сайын өртенеді. Экологтар полигонды жабуды талап етуде. Тілшілер қатады. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мына жерде полиэтилен пакеттер мен пластик бөтелкелерден аяқ алып жүру мүмкін емес. Бұл Петропавл қаласындағы жалғыз қоқыс полигоны. Талап бойынша бұл жерге мұндай тұрмыстық қалдықтарды тастауға болмайды. Заңды белшесінен басқан кәсіпкерді экологтар сотқа берді. Қағаз, шыны, пластик және полиэтилен қалдықтар сұрыпталып, қайта өңдеуге жіберілуі тиіс. Бірақ іс жүзінде олай емес. Заң талаптарын орындамаған полигон иесі әкімшілік жауапқа тартылды. Ал мәселе шешімін тапқан жоқ. Негізгі заң бұзушылықтардың бірі ол осы тұрмыстық қалдықтарды сұрыптау, жасамау, сол полигондарды көму жану фактісі болды. Және де полигонның аумағында тұрмыстық қалдықтармен ластануы. Тұрмыстық қалдықтар полигонына тәулік сайын 120 тоннадай қоқыс әкелінеді. Экологтар тиісті талап орындалмайынша нысан жұмысын тоқтатуы қажет деп есептейді. Ал полигон өкілдерінен жауап алу мүмкін болмады. Мына адам шошытарлық көрініс Шаховское ауылының тұрғындарын мезі қылған. Ал желді күндері көпшілік өртенген қоқыстың түтініне тұншығады. Жел болсақ біздің ауыл сасып кетеді, сосын олардан біз өтіп жатқанда иттер шулап шығады, бірнеше иттер сонда тұрады, сосын өзі жайылып жатыр. Теріскейде қоқыс төгетін 450-дей орын анықталған, ал оның 16-сы ғана ресми тіркеліп, заңды жұмыс істеп тұр. Петропавл іргесіндегі Бескөл ауылында да қоқыс мәселесі көп жылдардан бері шешілмей келеді. Елді мекеннің маңындағы 8 гектар жер қоқыс үйіндісіне айналған. Басқа варианта жоқ, сондықтан да халық қай жерге төгеді, ол осы жерге келіп төгеді. Біз енді өзіміздің шама шарқымызға қарай бұл мәселені енді ақырындап буртовка жасаймыз, жинаймыз. Қазақстанда жалпы 3000-нан астам қоқыс полигоны бар. Мамандардың дерегенше оның 80%-ға жоғында экологиялық және санитарлық талаптар сақталмайтын көрінеді. Елмира Каленова, Ерлан Қалиев, Қазақстан ұлттық арнасы.